Түркістан қаласында 4 Ұлы Отан соғысының ардагері тұрады. Халықаралық қарттар күні мерекесіне орай қала әкімі сол қариялардың үйлеріне барып құрмет көрсетті. Бүгінгі бейбіт өмір үшін бастарын бәйгеге тіккен майдангерлерді мерекесімен құттықтаған шаһар басшысы мереке иелеріне арнайы алғыс білдіріп, мерекелік тарту жасады. Өз кезегінде от пен оқтың ортасынан аман оралған жандар ақыл-кеңестерін айтып, ақ баталарын берді. Әбжаппар Қария 15 жасында өз еркімен майданға аттанған жауынгер. Елбасына қара бұлт үйірілген тұста қарап қала алмаған азамат 1942 жылы соғысқа араласқан. Содан соғыс оты сөнген соң ғана туған жерге оралыпты. Кейін оқу ағарту саласында еңбек еткен. 95 жастағы ақсақал елдің амандығы мен тыныштығы құны жоқ байлық деп есептейді. Біз барымызды бердік. Барымызды жұмсадық. Барымызды жасырғанымыз жоқ. Мәселе ел болды. Қазақ елі болу үшін ол өте ауыр жұмыс, ол жауапты. Ал енді ел болу үшін алғыс беру. Ал Абдрасилов Немет ақсақалдың жасы 99-да. Қан майдан куәгерін бүгін қала әкімі арнайы құттықтады. Жалындаған жастық шағында мұз жастанып қар жамылған жанға бүгінгі бейбіт өмір үшін алғыс білдірді. Ал қарт жауынгер ізетке ризашылық танытып батасын берді. Денлеріңіз сау болсын, аман болсын, Аллаһтың тыныштығы болсын, жеміс болыңдар, балашағың өмірі шөрлі болсын, көпшілік аман болсын, халық аман болсын, тыныш болсын, мерлі жерде орысқанда Аллаһ акбар. Айтып өтейік, облыс орталығында бүгінгі таңда Ұлы Отан соғысының 4 ардагері бар. Олардың екеуі 94 жаста болса, қалған екеуінің жасы 99-да. Одан бөлек Түркістанда соғыс ардагерлеріне теңестірілген тағы 10 тыл ардагері тұрады. Халықаралық мереке қарсаңында сол қариялардың барлығына қала әкімдігі тарапынан арнайы құрмет көрсетілді. Ақсақалдарымыздың үйіне келіп, кішкене болса да көңілдерін көтеріп, құттықтауымызды айтып, жылы лебізімізді айтып, алдағы уақыттарда бірлесе әлде де осы ағаларымыздың, аталарымыздың ұсыныс пікірін, ақылын басшылыққа алып жұмыс жасаймыз деп батасын алуға келіп отырмыз. Ардагерлерге деген құрмет тек бір күнмен шектелмейді. Сондықтан Түркістан қаласының әкімі қазыналық қарттарды алдағы уақытта да үнемі қуантып отыруға ниетті. Халықаралық мереке қарсаңында қариялармен кездескен шаһар басшысы осындай пікір білдірді. Түркістан қаласынан Нұрсұлтан Абдрашид, Мақсұт Жарылқасын, Нүркен Жалбиев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.